Ассаламу алейкум ағайын, менің атым Өркен, эфирде блогерлер бағдарламасы. Алиса Карсон деген қыз 3 жасынан бастап ғарышкер болам деп армандапты. Сол кезден бастап дайындалған. Қазір кезде НАСА-ның барлық кампусынан өтіп сынақтарын тапсырып, суборбитада ғарыш кеңістігінде зерттеу жүргізуге 16 жасында құқық беретін сертификаттың иегері атанған. Қазір жасы 18-де. Енді Марсқа табан тигізетін әлемдегі тұңғыш ғарышкер болып қалуы ықтимал. Жалпы біздерде осындай мақсатқа деген жанкештілік, өлермендік бола ма? Әлде орта жолға келгенде қолымызды сілтей сала береміз бе? Жауабын біз бермейміз. Біз тек жақсы жазбаларға нұсқай аламыз. Мысалы, Қанат Әуесбайдың жазбасынан бастайықшы. Жастарға қандай кеңес беруге болады? Жастармен жиі кездесуге шақырады. Сонда жиі айтатындарымды былай жүйелеген едім. Біріншісі, сізді кертартпа стереотиптер қоршап тұр деймін. Солардың бірі ана жерде, мына жерде таныс керек. Мәселе таныссыз шешілмейді. Болашақ бағдарламасына тек құрығы ұзындар ғана түсе алады. Бұның бәрі қасаң ойдың шеңбері. Мақсат қоя білсең, шешілмейтін мәселе болмайды. Екіншіден, өмірде шешімі жоқ қиындықтар, керегі жоқ адамдар, кездейсоқ кездесулер және босқа кеткен уақыт деген болмайды. Әрненің өз қайыры бар. Жастар деп қалды қой, осы жерге бір бес сенімізді қыстыра кетейік. Жастарға қашанда көмек аздық етпейді. Соның бірі Қазақстанда жоғарғы білім алу тегін болу керек дегенде ұсынысты жиі айтамыз, жиі естейміз, иә. Ал былай санасан, үкімет биыл тегін жоғары білім алу үшін 53.785 грант бөліпті. Осы грантқа 64.452 талапкер үмітті болды. 10 жыл бұрын бір орынға 5-10 адам таласатын. Биыл бір орынға үміткердің саны небәрі 1-2 талапкерден ғана болды. Мұның сыртына колледждерге берілген гранттарды қосыңыз. Қазіргі колледждердің көбі бізге тегін оқуға келші деген күйде. Демек, әрбір екінші емес кез келген талапкердің тегін білім алуға мүмкіндігі бар болды. Әрине, ретін тапса. Биылғы гранттардың жартысы техникалық мамандықтар мен IT саласына бөлінді. Бизнес пен экономика, құқық саласына 2000-нан сәл асатын грант берілген еді. Грантқа үміткерлер арасындағы негізгі тартыс осы соңғы категорияда жүрді. Себебі бұл категорияда өзіміздің заңгер, экономист, қаржыгер деген ұлттық мамандықтарымыз бар. Осы тұсын қазбалай түсейік. Себебі ең қызық тұсы осы жерде. Біздің қоғамда ақша берсе де заңгер, экономист, қаржыгер деген мамандықтарға оқытқанды жөн санайды. Олардың ішіндегі заңгерлері акт пен хаттаманы айыра алмай, айырып көрсетсен қалай толтыру керегін білмейді. Қаржыгері смета жасай алмайды. Мұндай дағдыларды олар семинар, тренинг, курстарға барып үйренеді. Демек, бұл бағытта білім беру көп жерде сапасын жоғалтқанын көрсетеді. Сондықтан баланың қабілеті болмаса, бұл мамандықтарға апарудың қажеті жоқ. Париждегі Сорбонна университетіндегі жазу сияқты. Құдай бермегенді біз бере алмаймыз. Түсіндіңіз ғой, түсіндіңіз. Мына мысалды қарайықшы, бақаны ыстық суға салып жіберсеңіз, ол бірден атып шығады. Ал салқын суға салып, сосын ыдыстың астына от қойса, ол судың ысығанын байқамай қалады. Ақыр соңында күйеді. Бодо Шефердің белгілі бір кітабында баяндалған оқиғаны Жанат Бақыт тігісін жатқызып тұрып жазыпты. Ой түйерсіз деген ойдамын. Сонымен сіз біреуге 60 мың доллар қарыз болсаңыз, қайтарғанша жанталасасыз. Ал егер сол соманы банктен алып, оны жылдар бойы ай сайын қайтаратын болсаңыз, онда онша жанталаспайсыз. Әйтеуір бірдеңе қып қайтарасыз. Бірақ сіздің жағдайыңыз бұл жерде астына от қойылған бақаны кіндей болады. Қарызы бар адам ешқашан байымайды. Болмаса екінші түйінді алып қарайық. Бір күнде 30 келі қоссаңыз, айнаға қарап шошып кетесіз. Бірден ауызды тыйып фитнеске жазылып салмақ тастағанша жанталасасыз. Ал егер күніне 400 граммнан қосатын болсаңыз, ол білінбейді. Бірақ білінбей қосылған салмақ асына от жағылған бақаны еске түсіреді. Мынадай жағдайда бар осы. Кейбір достарымыз тыным таппайды, құмырсқадай жыбырлап жұмыс істеп жүреді. Сондай жандарды энергиясы тасып тұрады деп те мақтаймыз. Енді мұндай энергияны сіз қайдан алсаңыз болады? Ренжіткен адамдардан кешірім сұрау керек. Адам көп шаруа істеген соң түрлі адамды біліп-білмей ренжітесің, көңілін қалдырасың. Бірдеңені айтып қойып істей алмай қаласың. Соның бәрі жүрекке жиналып қалады. Миың ұмытқандай көрінгенмен, ол сенің энергияңды, жанатын отыңды тежеп тұрады. Адамдардан қалай кешірім сұрайсың, солай жеңілдеп біраз энергия жинайсың. Одан кейін жақын жандарға, туыстарға, достарға шетінен ризашылық білдіріп, рахмет айту жөн. Жай ғана рахмет немесе спам сияқты тост тілек емес. Әрқайсысына жеке ыңғаймен нақты мына ісің үшін рахмет деп фактымен көрсетіп бер. Көңілің көтеріп, жүзің жадырап, энергияң тасымаса, маған кел. Бүгінге осы, хош, аман болыңыздар. Біз сіздерді онлайн бақылауда жалғастыра береміз.